Ал Трамп Қытайға қарсы қысымды күшейтті. Ол ұйғырларға күн көрсетпеген үшін осы елге санкция салу туралы заңға қол қойды. Енді Шыңжаңдағы мұсылмандарды азаптағандар ақышқа өте алмайды. Олардың осы елдегі активтері бұғатталады. Өткен жылы ақыш ұйғырлардың құқын аяқта таптап қысым көрсеткен үшін Қытайдың 28 ұйымын қара тізімге енгізген еді. Ол кезде шектеу экспорт және реэкспортқа қатысты болған. Сонымен қатар тасымалға рұқсат беруге тыйым салынған еді. Мәселе Қытайдың батысын мекендеген мұсылмандарға қатысты. Олар халықаралық ұйымдарға Қытайлар бізді арнайы лагерлерге қамап, дінімізден, мәдениетіміз бен тілімізден бас тартуды талап етті деп арызданған. Арасында біздің шыңжандық қандастарымыз да бар.